Қазақстан армиясының әуе қорғаныс, құрлық сияқты әскери жасақтарын барлығымыз білеміз, иә? Ал арнайы бітімгерлік операцияларға арналған жасақтарды көбіміз біле бермейміз. Ендеше бұл арнайы бітімгерлік жасақтар, операцияларға арналған жасақтар, олар кімдер? Танысамыз. Биліктің айтуынша, бұл әскери жасақ әлемнің ең қауіпті деген жерлерінде жұмыс істей алады екен. Қазбрик және Қазбат 1. Қазбрик бітімгерлік бригадасы құрлық әскерлеріне қатысты аэромобил әскерлері құрамына кіреді. Қазбрик шартты түрде Қазбат 1, Қазбат 2 және Қазбат 3 деп атауға болатын 3 батальоннан тұрады. Қазбат 1 батальоны Біріккен Ұлттар Ұйымының бітімгерлік миссияларына қатысады. Ал Қазбат 2 ұжымдық қауіпсіздік шарты ұйымы аясында бітімгерлік операцияларға қатысу үшін құрылған. Қазбат 3 болса, Қазбриктің резервті бөлімшесі. 3 ротадан тұратын Қазбат 1 батальонында 550 әскери қызметкер. Керек жарақпен қамту мәселелерін жеңілдету үшін әр рота 170 адамнан жасақталған. Бірақ әскери қызметшілер саны Біріккен Ұлттар Ұйымы жүктеген міндетке қарай өзгеруі мүмкін. Бұл әскер сапындағы азаматтар барған елдің заңдарын және қазақ тілінен бөлек ағылшын тілінде білуі міндетті. Қазбат 1 офицерлері арасында шетелде оқып келгендер де көп. Біріккен Ұлттар Ұйымы шешіміне сәйкес қазақстандық әскерлер Иракта жарылмай қалған снаряд, миналарды тауып, жою, әскерді сумен қамтамасыз ету, бекеттерін ұйымдастыру, суды тазарту шараларын жүргізу және медициналық көмек көрсету міндеттерін орындаған екен. Бұдан да басқа көптеген әлемнің елдерінде қақтығыс ортасында жүрген бұл батальонның атқарған істері мемлекет басшысы әрдайым жоғары бағалап жүреді. Олардың ерекшеліктері бас киімдері көкшіл түсте болады екен және Біріккен Ұлттар Ұйымының эмблемасынан тұрады. Достар, бізге лайк басыңыздар міндетті түрде. Сіздер лайк бассаңыздар, біздің бітімгерлікке операцияларда жүрген біздің әскери адамдарымыздың барлығы аман сау біздің елімізге оралады.